Қазақстан Каспий ойысының горизонттарына геологиялық зерттеу жүргізеді. Еліміз мұнай мен газды 15 мың шақырым тереңдіктен алуды жоспарлап отыр. Еуразия деп аталатын халықаралық ірі жобаны кен орындарын барлау ісіндегі әлемдік үздік компаниялар айналысады. Бүгін үкіметте Бақытжан Сағынтаевтың қатысуымен тиісті меморандумдарға қол қою рәсімі өтті. Жұрағат Баман жалғастырады. Еуразия халықаралық жобасы еліміздің энергетикалық қауіпсіздігінің іргетасы болмақ. Балмалы қуат көздері дамып, келешекте мұнай өңдеу көлемі төмендеген жағдайда тұрақты шикізаттық қорымызға айналады. Жаһан жұртымен қатар біз де жасыл энергетикаға бет бұрғанмен алдағы 20-30 жылда экономикамыздың 30-40% мұнайға тәуелді болады. Сондықтан жаңа кен орындарын ашу болашақтың қамы. Қанша керемет болғанмен ертең теңізіміз де қашағанымыз да өзінің сол шарықтау шегіне жеткеннен кейін, мысалы 15-20 жылдан кейін ол төмен түсе бастайды. Сол кезде оның орнын толтыратын біз мұнай көздерін қазір бастап іздеуіміз керек. Мына жоба соған арналған. Бұл проект үш этапқа бөлінеді. Соның ішіндегі бірінші, екінші этаптары геология, физика жұмыстары болатын болса, үшінші этапта 14-15 мың метрге дейін тереңдігі скважинаның қазылуы деп жоспарланып отыр. Ол енді дүниежүзінде ешқашан ондай тереңдікке қазылмаған әлі. Сонымен мұнай қоры болжаммен 60 миллиард тоннаға жуық Каспий ойысындағы кен орнын барлау жұмыстарымен Қазмұнайгаз, Аджип, Пиаш Эксплорейшн, CNPC, Сокар және Неос Геосолюшнс компаниялары іске асырмақ. Бүгін үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаевтың қатысуымен компаниялар тобы және энергетика министрлігі мен инвестициялар және даму министрлігінің геологиялық және жер қойнауын пайдалану комитеті өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Мамандар айтып атыр, жалпы сверхглубокий горизонт дейміз ғой, осы Прикаспийский впадинада 50 миллиард тоннадан астам мұнай болуы мүмкін. Осы мұнайдың бағасы төмен болғанда, жалпы мұнай компаниялардың, халықаралық мұнай компаниялардың жағдайы онша емес болғанда, жалпы біздің Қазақстанымыздың инвестициялық климаты және негізгі ресурстар бар болған сол компанияларды осы жұмысты жасау үшін оң нәтижесін беріп отыр. Еліміздің баламалы энергетиканы дамыту саласындағы жоспары да зор. Мәселен, бүгінде Қазақстанда жалпы қуаты 300 мегаватт болатын 50 жел, күн және электр станциясы бар. Енді бұл көлемді ұлғайту көзделуде. Қызылорда облысында қуаты қосымша 50 мегаваттық күн электр станциясы салынады. Бұл туралы келісімге United Green және Байқоңыр Solar компаниялары қол қойды. Бұған қоса, Ақмола облысында жел электр станциясының құрылысы жүргізілмек. Астана Экспо 2017 жобасының қуаты 100 мегаваттыққа дейін жетеді. Бұл істі Қазақстан Даму банкі және Green Energy жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізеді. Қазақстанның жасыл экономика саласындағы бастамаларын Еуропа қайта құру және Даму банкі қаржыландырмақ. Жаңартылған энергия көздері жобаларына 200 миллион ақш доллары бөлінеді. Жобалардың құны 200 миллион доллардан астам. Бұл қаражатты біз ұлттық валютада беретін боламыз. Қазақстанда 2015 жылдан бері күн электр станцияларының екі жобасын іске асырдық. Нәтижесінде сіздердің елде баламалы энергия көздерінен алынатын қуат бүгінге дейін жылына 300 мегаватт болса, енді оның көлемі 2 есе, яғни 700 мегаваттқа дейін жеткізіледі. Мамандардың сөзінше, 2020 жылға дейін Қазақстанда өндірілетін бар энергияның 3% жаңартылған қуат көздерінің үлесі болуы тиіс. Десе де, жасыл экономикаға біртіндеп көшіп жатқанда, шикізаттық қорды қалыптастыру жоспары кешенді түрде жалғаса бермек. Жұрағат Баман, Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар.